Сәлем, сәлем әлем, ардың әлеміне қош келдіңіздер. Видеоның бастамыстан бұрын лайк басып, тіркеліп, колокольчик басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Себебі, бұл маған өте-өте маңызды. Және де обязательно поделиться кнопкасында басып кетіңіздер. Сол кезінде сіздердің достарыңыз менің каналыма жазылып, менің каналымды білетін болады. Ал олай болса, кеттік! Достар, сіздер осы пакетиктермен танысыздар. Енді мен сіздерді ортаға менің гардеробым деген пакетикпен таныстырамын. Қараңыздар. 4 тал. Және де мына жерде мой гардероб деп жазылып қалды байқаусыздан. Ештен кетпейді. Мінекі осынша 4. Бұның және де бұл пакетиктің ішінде менің киімдерім болады. 4 киімім. Мінекі осы 4 пакетиктің ішінде 4 киімім болады. Ал олай болса, таңдауға кетті. Так, бірінші менің бөлмем атты деген пакетикте. Давайте осындай қатты қоңырын алайық. Мінекі маған қоңыр қатты наптыр. Мінекі бірім қатты қоңыр ғой, прям осылардан қарағанда. Синка Пеппадан ең соңғысы қалған. Мінекі осындай розовый крышасы, сондықтан да біз таңдай алмаймыз. И Панамадан тоже самый. Мінекі осындай розовый спорт пакетигі. Давайте розовый алайық. Давайте қазір розовый осы коллекциялар істейміз. Такс. И менің гардеробым мінекі осындай розовый тоже. Енді мен сіздерді осы пакетиктермен таныстырамын. Такс. Бірінші мінекі осындай қатты қоңыр деген пакетигіміз. Бұл пакетиктің аты менің бөлмем. Енді бізге қандай мебель шығады екен, бірге бәріміз осы видеоның ең соңына дейін көріп ашамыз. Синка Пеппа крышасы үстінде розовый, тоже ең соңғысы. А, жоқ, ең соңғысы емес, просто ең соңғысы. Такс, вдруг бізге папасы шығады, или мамасы. Мә, Панама алмай жатыр ғой. Панамадан, тоже бізде ең соңғы пакетик. Тоже розовый. Қараңыздар. Крыша розовый. Панама розовый. Розовый жазу. И розовый брикош. Так, менің гардеробына осындай розовый түсін алдық. Неге розовый жазу мен гардеробым менің, то есть былай оқылмайды, менің гардеробым деп. Просто гадеп жазып кетті, сосын ладно, дей салдым да жаза салдым. Және де неге осындай спорт деген пакетиктен тоже розовый алдым, тоже розовый. Ал ертең давайте кугын алайық, кугын алайық. Неге бүгін розовый коллекция болып тұр. Тек қана бірақ осы қатты есік, қатты қоңыр есік болып тұр, бірақ қалғандарының бәрі розовый. Стоп, панамамыз қайды? Амне, тұқыл қалған ғой. Ал олай болса, жабыстырамыз. Мінекі біздің каталогымыз. Және де біз мінекі осындай наклейкер ұстап қалдық. И осындай. Так, давайте сумка попадем бастаем, да? Так, сумка попадем толык. А сумка попа арта. Не, сумка попа. Сумка попа на якай дайкин. Я мне еще часы. Розовый крышамен. Так, розовый крышамен жұртамыз да. И үйімізді ашамыз.
үйіміздің ішінде бізде қонақ, кролик. Білмеймін, қалдым кролик. Не тұна, кім атым білет? Комментарияға жаз кетіңіздер, мен ұмытып қалдым алдында. Ура, кролик сымына деп. Білмеймін, ұмытып қалдым меніңші. Ең бірінші жасаған ғой еще бұны. Ең бірінші. Вот. Ника на жерге жапстырайық. Кім білет атын сол комментарияның астына жазып кетіңіздер. Неге бізге осындай кролик шықты. Атын мен анық қалдым. Сіздер комментария жазып кетіңіздер. Мен білмеймін. Неге сәбізді мен бұл. Бұны прям жақсы көрдем кішкентай кезімде. Мыналар шошқан, қой деп. Мынау хотя бы кролик. Милый деп жүрген ғой. Неге розовый. Кілімімен осындай сәбізі бар. Значит, рано оружанның родное болды ол подписаться. Это барушный кларт баскет. Деп сіздерге келіп тұр. Так, келесі панамалар. Так, сұрстар қуып кетпей кесті, что? Неке үшінде розовый панама шықты. Так, ашамыз. Мәналар панаманың размерімен ғойна. Біз... О, нутелла! Кім осындай панаманы көрді? Лайк басып кетіңіздер, мен вообще бұндай панаманы бірінші рет көріп тұрмын. Но красиво. Нутелла мен прям реалистично. Так, спину біз на жерге беріп тұрамыз. Хоппа. Нутелла. Так, қараңыздар, бізге осындай банан мен шықты. Емна штука, что-то. А все, аптамыз. Бізге осындай банановый панама шықты, черный детский панама шықты. И нутелла деген әп-әдемі панама шықты. Так, келесі спорт пакетігі. Лама бізге теннистан бірінші орын алған. Және де 17 килограмм. Көтерген 17 рет, значит. Так, біздің 1-2-3 деген пакетик, спорт пакетикімізді мінекі тауып алды. Енді ашайық. О, сразу ашпай тұрып атылып шықты. Ол футболдан бірінші орын алған. Мен негізінде қыз болсам да футбол ойнаған жақсы көремін. Прям күшті ғой негізінде футбол ойнаған. Қыз болсам да, ұл болсам да. Мен Мұхамчелмен всегда таңертең ойнамаймыз біз. Именно түнде ойнаймыз. Именно түнде. Потому что таңертең біз таңертеңнен кешке дейін далауда боламыз. Иногда сіздерге күшті қызықты видеолар түсіреміз. Мінекі бізге осындай теннис, 17 килограмм гантель. И футбол шықты. Қараңыздар, қандай әдемі прям доп. Так, менің, ой, менің бөлмем, менің гардеробым дейін деп жұмыр. Мінекі, мұнар. Қажерден ашамыз мені. Тұрта салайық шоуданшы, ашқаншы. И бізге... О, телевизор бізде бәрі бар. Мә, достар, мен осыны үсі атқан кезде бар ғой, е. Бізде бәрі бар деп жазып қойдым. Мен негізінде арудың әлемі деп жазуым керек болған. Себе бұл менің каналым. Так, бізде төсек неяқта болса, біздің телевизоріміз үстіде болай тұрады. Ал партамыз осы төсектің на жерде, жоқ, давайте телевизорды на жерге, и на шкафты на жерге қойдық. Мінекі.
телевизор. Өте күшті прям. Реально, бізде на төсектің мына жерінде бізде телевизор тұрады, және де телевизордың ар жағында екі мына жерінде шкаф тұрады, мына жерінде парта тұрады. Наверное, партамыз сыймай қалады, но сығыздырамыз қатты. Так что не волнуйтесь. Так, келесі біздің жаңа коллекциямыз. Неке бұл менің гардеробым дегенімізді, розовый пакетик. Не үшін мен әжерім боямадым, себебі әдемес болып қалады, вообще әдемес болып қалады. Так. Ой, нанымда жыртайқшы. Ооо, сразу нарядная. Үлкен ғой, ой, бай, нәрсе, қамысы болды. Бізге осындай сары көйлек шықты, қараңыздар. Бұны біз мына жерге қоямыз. И мына жерге бір, екі, үш. Шош көстім ғой, сыймай ма не деп. Біз не Айша екеміз бекер бір тау пакетикті жасадық па, не артық деп. Шош көткен соң ғой. Менде бізге осындай сары көйлек шықты прям. Реалистичный сары көйлектер маған қатты ұнайды. Бұрында ұнаған, ал қазір маған уже қатты непривычно соны киюге. Менде басқа жоқ, ал енді осылармен таныстырайын. Менде қандай сөз тіркел аружанға обязательно. Қазіргі бұрынғы пакетигім. Екінші беті. Менің телефонымда қандай ойындар бар. Антистресстер. Скрипыштар. Автомат. Және де супергеройлар пакетігі. Эмблемалар. Эмблемалар. Ай, эмблемалар. Кажется. Тортың рецептері деген пакетіктер. Карточкалар, зоопарк деген пакетик, әшекей бойым деген пакетик, образ деген пакетик, Сенка Пеппа деген пакетик, бізге осындай кролик, мә бірінші әріпін хотя бы не могу вспомнить. Так, сменеке осындай кролик шықты өзінің сәбізімен, Пеппа, Джордж. Негізінде маған осы кролик бұрыннан бері қатты ұнайды, ол современный, слишком емес, демейді на екеу сияқты, мә, демейді, просто деп болды. Білмеймін, кроликтар қандай звук істейтінін, сіздер де кемпір ажыз беріңіздер, мәнің атын и кроликтар қандай звук істейтіні мен білмеймін, екеуінде бәлше ұмықалым. Так, спанамалар деген пакеттегі бізге банановый, черный, крутой деген, әнде нутелла деген панамалар шықты. Негізінде маған больше всего ішеуі де қатты ұнайды, бірақ мен все-таки мне кинаны тағамын, өте прям әдемі. Еще бірде просто на суреті әдемі, прям банан маған ұнап тұр, но нутелла и черный да мен неке осынша панамалар шықты. Келесі спорт пакетігі. Лама бізде футболдан, гэндельден, теннистан бірінші орын алған спорт пакетігі. И бізге осы мебель, ой бай, менің бөлмеме осындай бізде бәрі бар деген телевизор келді. Неке дәл прям дұрыс, неке на жерде менің төсектерім әшекеміздің, и нақта екеуміздің телевизоріміз, нақта шкафымыз, нақта партымыз тұрады, либо нақта, нақта партымыз тұрады, нақта вот шкафымыз тұрады, вот в чем. Так, менің гардеробым. Бізге осындай сары көйлек шықты. Негізінде маған көйлектер бұрында ұнаған. Ал қазір маған уже оларды киюге ұнамайды вообще. Бұрында
күшті, прям всегда қонаққа барған кезде көлік келіп жүретін едім, далаға да кейін келген, прям жап жаңа көліктерімді. Бірақ қазір көліктер толып кетті, сондықтан да вообще кейін келмей қалды, вообще кейін келмей қалды. Но качеляға отырған кезде пю ашылып кетеді, все. Вот қазір мен джинсы, лосина, трико дегендерді киемін, шорты. Джинсовые шорты, соларды киемін, басқа неке ештеңке жоқ. Неке мистерге бір осы барлық пакетиктерді айтап шықтым. Және де сен обязательно осы каналға тіркелуді ұмытпа, себебі бұл, я, дұрыс айтасың, я. Бұл маған өте маңызды. Және де мен тезірек 10 000-ға жетейік. 10 000-ға жетсек, біз уже күшті популярны қазақстандық блогер боламыз. Ол үшін сен тезірек осы каналға жазылып, барлық кнопкаларды басып кетуің керексің. Бірақ тек қана дизлайк деген кнопканы баспай қой, бұл ешкімге керек емес. Ал олай болса, келесі видеоға дейін, қош сау болыңыздар.